Теміртаулық жастар үшін аула өнері жобасы аясында эстафеталық ойындар өтті. Жарысқа қаламыздың жоғары оқу орны мен колледждерінің білім алушылары қатысып, өзара бақ сынасты. Бүгін Теміртау жастар орталығының тапсырысымен аула өнер фестиваль жобасы аясында қала студенттеріне арналған эстафета ұйымдастырылып жатыр. Эстафетада қаламыздан 6 команда. Эстафетаның бас жүлдесі 100 мың теңге, екінші орынға 80 мың, үшінші орынға 50 мың және де орын алмаған командаларға спортмастер дүкеніне бағалай сыйлық берілгенбіз. Бірнеше кезең бойынша сынға түскен жастарға бәсеке барысында күш-жігерден бөлек икемділік пен жылдамдық қасиеттері қажет болды. Осынша қабілетті қатар ұстаған құрамалар ойынға белсенді қатысып, бірлесе қимылдап, жеңісті қолдан бермеуге тырысты. Біздің құрамда бәрі жаңағы спортпен әуесқой жігіттер, айналысатын жігіттер. Кейбіреу боксшы, кейбіреу волейболист, футболист дегендей. Сол спорт